Ботақарада кеншілер күніне арналған мерекелік шара өтті. Нәпақасын кейін орнында тауып жүрген кеншілері көп бұл өңір үшін шахтер қашанда құрметке лайық адам. Салада еңбегімен ерекшеленгендерді Бұқар Жырау ауданының әкімі құрмет грамоталарымен марапаттады. Атадан балаға нәсіп еткен кәсіп кенші болып еңбек еткен отбасылар кәсіби мерекелік кешке көптеп жиналған. Бұқар Жырау ауданында жақын маңайдағы кеніштерден жиналғандар бүгінгі төл мерекелерінде арнайы бас қосты. Біздің өңіріміз қара алтынды Қазақстанның әр түкпіріне ғана емес, алыс жақын шетелдерге де жеткізеді. Бүгінгі мерекелік шарада аудан әкімі сөз сөйлеп жиналған жерлестерін мерекесімен құттықтады. Қазақстан болашағы үшін өте маңызды сала болып табылады. Кеншілердің қажырлы еңбектері отанымыздың игілігіне қызмет етуде. Мамандыққа адалдық кәсіптің маңыздылығын түсіну еліміздің болашағы үшін жауапкершілік қайырымның болмасында басты мұраты. Құрметті кеншілер, осындай мынау қатерге толы үлкен істеріңізде сіздерге зор денсаулық, отбасыларыңызға бақыт тілейміз. Әр үйде ізгілік пен тек қана қызық қуаныш болып, ертеңгі күнге деген сенім арта берсін. Жер астында қажырлы еңбек ететін кеншілердің еңбегіне қашанда құрметпен қарау бүгінгі қоғамның бұлжытпас парызындай. Мұндай атаулы шаралар көптеген жандардың басын қосады. Бұқар Жырау ауданында кез келген тұрғыны мен отбасында немесе таныстарының арасында кен орнында еңбек ететін кеншілер кездеседі. Нұрғазған кенішінің су бұру учаскесінің мастері Жәлелов Әсет Ізбасарұлы марапатталады. Құрметті кеншілер, құрметті әріптестер, сіздерді бүгінгі мерекемен құттықтаймын. Сіздердің жан ұяларыңызға береке бірлік, ырыздық несібелеріңіз мол болсын. Алла Тағала сіздердің дұға тілектеріңізді қабыл етсін. Сіздердің жан ұяларыңызға бақыт береке болсын. Бізде Нұрқазған фабрикасында 2008 жылдан бері жұмыс істеп келе жатырмыз. Алланың қалауымен енді қазіргі таңда жетістігіміз жақсы. Алла қаласа биылғы жылы 3,5 миллион тонна кен байытуына тырысып жатырмыз. Осы жолғы концерттік бағдарламада жергілікті жердің өнер ұжымдарымен қоса көпке танымал әншілер әуелетіп ән шырқап халыққа көтеріңгі көңіл күй сыйлады. Сахна төріне шыққан Қали Байжанов атындағы концерттік бірлестік әртістері кеншілердің кәсіби мерекесінде ән шырқап аудан тұрғындарының көңілінен шықты. Бұқар Жырау халқы үшін кеншілердің кәсіби мерекесінде жасалған мәдени шараның соңы еңбегі ерен азаматтарды марапаттауға ұласты. Почетной грамотой Карабининской области награждается Рогачева Ольга Петровна, главный бухгалтер. Жарылғап Жағыпар, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна.